Шымкентте сәулетші Асқар Мамырбековтың жеке шығармашылық кеші болып өтті. Сәулет өнерінде өзіндік тың жобалармен дараланған азаматтың тағы бір қыры танылды. Өмір өрнектері атты кітабының тұсауы кесілді. Зиялы қауым бас қосқан салтанатты жиында тұлғаның ерен еңбегімен өлшеусіз мол мұрасы көпшілікке паш етілді. Жігітке жет өнерде аз. Осы қағиданы берік ұстанған Асқар Смайылұлы жастайынан ән мен поэзияға бейін болып өсті. Қатарластарынан оқ бойы озық тұрып, сәулет саласындағы сұңғыла өнермен талайды таңдай қақтыртты. Ақын едің басында, өлім кітап жатты қасында. Қыздарға арнап жыр жазып, ақын болдың расында. Әншілік келді содан соң, резервіп қасың досыңда. Сазгерлікті алдың егер, ол сенің көңіл қошыңда. Ақын болмаса да ақындыққа жан жақын азаматтың көңіл кептер атты ән жинағы көпшілікке танымал. Бүгін тұсауы кесілген өмір өрнектерінің де өзіне тән ерекшеліктері бар. Мұнда автордың естелік өлеңдері мен жеке жазбалары топтастырылған. Нағыз көркемшілік кәдімгі. Ақындар айтады. Көркемшілік маңдайы кере қарыс, жүзінен иман көрініп тұрады. Жаңа фильмнен көрдім де, кәдімгі жүріс тұрысының өзі, жаратылысының өзі. Тіпай-тіпай дегізет, қазақ болса осындай болсын деп айтқызады. Шығармашылық кеш өткізіп, халыққа есеп беру Асқар Мамырбеков үшін дәстүрге айналған. Әр 5 жылда бір келетін салтанатты шараны бұл жолы шәкірттері ұйымдастырған. Мен енді мысалға ән музыка саласын айтатын болсам, қазір енді көп кейінгі шығып жатқан әндерге көңілім толмайды, әндерге деп айтпайын, сөздеріне. Өйткені оның әннің әуеніменен сөзі қабысып жатпаса, ол енді бір ой салмайтын болса, оның енді ғұмыр ұзақ болмайды деп ойлаймын. Сондықтан мен бұрын өлеңдеріме бірнеше сазгерлер ән жазған, кейін өзімде шығара бастадым, сондықтан сол сөзіне көп мән беремін. Бұл күні кеш қонақтарының назарына арнайы сурет көрмесі ұсынылды. Онда сәулетшінің архитектуралық жобалары жинақталған. Сол арқылы қалың қауым Асқар Смайылұлын сан қырынан танып жеткен жетістіктерін жастарға үлгі етті. Перизат Нұрбаева, Рулан Рүстемов, Бағдәулет Разақ, оңтүстік ақпарат.